Kişkentay baldar doğu oynaydı. Kişkentay baldar emes, ülkön baldarın da doğu oynasa şey. Namısal, Germania men Brazilya doğu oynasa da var oya. Ne istiydi? Kakpa, varota deydi o. Kakpağa iki stoyku koyat da bir temir koyat. Nege? Sonun işine kirgizu kerek. Не болды, не пайда болды, білесіздер ма? Мақсат. Сәйл. Олар мақсат қояды да. Енді не істейді? Кішкентай балдар ауылда білесіздер ма? Екі тас қояды. Неге? Олардың мақсаттары бар. Допты сол тастың ішіне кіргізу керек. Сөйтеді де бесеу бесеуден, алтау алтаудан бөліседі де ойнайды енді. Олар кешке дейін ойнаса да жалықпайды. Неге? Өйткені оларда мақсат бар да. Допты ана тесікке кіргізу керек. Волейбол, баскетбол ойнайтындар да төбеге бір тесіп қояды. Мақсат мынау. Енді олар кешке дейін ойнаса да жалықпайды. Қайта мен ойнайын да, мен ойнайын да деп таласа береді. Неге? Өйткені мақсат бар оларда. Салу керек. Өзің ойлашы мысалы үшін, Бразилия мен Германияны шығарды. Дәу стадионға ворота жоқ. Ал алдасыңдар десе, алдас. Еш жаққа теппейсің. Сенде бір жерге салу керек деген мақсат жоқ. Бірақ айтыр, алдаса бер, тентек адам сапшы. Олар айтады, қойсе, шаршады, тоқтатшы бәлен дейді. Неге? Мақсат жоқ дейді көн. Жігіттер, мына өмірде де сондай. Кімде алдына қойған мақсаты жоқ ше, кәдім шынын айтайын жігіттер. Есіткестер омынан дай сөз. Шаршап кеттім, бәрінен шаршап кеттім деген адам. Шынмен жігіттер. Өміріне алдына қойған мақсаты жоқ адам бар ғой, өмірден де шаршап кете береді. Қарасаңшы, бір нәрсені ойлайды, істеп көрейінші деп, барады, көреді да, болмай жатыр ма, болды, қоя салады. Неге? Өйткені оның алдында бір мақсат, мысалы, осы жерде осындай істейін, мынандайға жетемін деген, алдыңда қойған мақсатың жоқ та, мынандай істеймін, мынаны былай істеймін, былай істеймін. Жоқ та мақсат болды. Не дейді? Өмірде мақсаты жоқ адам бағана футболистер сияқты. Мына өмірден де жалығады дейді да. Өмір қызық емес, одан кейін отырады. Қарасай, бит ойлайды да, үйлену керек. Үйленсең не қылу керек? Бала шаға болады. Оларға киіндіру керек, үй соғу керек. Үйленгеннен кейін ана хабар керек, мына хабар керек. Мә, өзіне өз ауырлатып жатыр. Үй салу керек. Сөйтеді де не дейді? Мә, мынаның бәрі қиын екен ғой дейді. Болды. Жағалық, уже оймен ақ жағалық кеткен. Мақсат жоқ та ода. Біздің қазақ айтады ғой соны. Армандамасай дейді, отырып алай, арманда уақытын өткізбе, мақсат қой. Сөйтті алға қарай жылжа дейді. Түсіндіре алдың ба жігіттер?